Бүгін жеңіс күні, жанқияр ерліктің еңселі елдіктің рухы өрлеген күн. Мерейлі мереке облыс орталығында кең ауқымды тойланды. Биыл 78-ші мәрте қалың ел қан майданда қанаты қиылған батырларын еске алып, басты жиын бас шаһардағы тағзым алаңында өтті. Көпшілік шараға облыс әкімі де қатысып, монументке гүл шоқтарын қойды. Көзі тірі майдангерлерге алғысын білдіріп, жүрекжарды лебізін жеткізді. Бұл жеңіс оңайлықпен келген жоқ. Арын байрақ намысын найза еткен ерлеріміздің қаһармандығы бүгінгі күні аңызға айналуда. Облысымызда жеңіс күні мерекесін небары 6 ардагеріміз, 2408 тыл еңбеккерлері ғана қарсы алуда. Бүгінгі дей тәуелсіз ел болып, еңсеміздің биік болуы, өркендеп өрістеуіміз де осы жеңістің жемісі. Батырларымыз жасаған қасиетті де ұлы ерлікті ел жадында мәңгі сақтайды. Жеңіс күні құтты болсын. Еліміз тыныш, халқымыз аман болсын. Сыр өңірінен 150 мыңнан астам сарбаз қан майданда шайқасты. Солардың жартысынан астамына туған жердің топырағы бұйырмаған. Соғыста шейіт болған боздақтарды шаһар тұрғындары бір минут үнсіздікпен еске алды. Алаңға жиналған халық санында есеп жоқ. Тағзым аллеясындағы мәңгілік алау құшақ-құшақ гүлге толды. Еліміз тыныш, жұртымыз аман болсын. Ендігәрі еш уақытта соғыс болмасын. Жақсы елде өмір сүруге нәсіп етсін. Жастарымыз рухани байлығы мол болсын. Жеңіс күні құтты болсын. Бәрімізге бақыт әкелген. Ардагерлерімізге, аталарымызға үлкен рахмет. Осындай күнге жеткізген. Қаншама ұрпақ аспаны ашық, азат елде дүниеге келді, өсіп өнді. Мұның бәрі қасық қаны қалғанша жаумен арпалысқан батыр аталарымыздың арқасы. Сондықтан оларды құрмет тұтып, бабалар сыйлаған бейбіт күнді бағалау біздің адамдық борышымыз. Қозы көрпеш, Асыраулы Бекзат Есқалиев, Шыңғыс Мұханов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.